Ассалаумағалейкум. Бүгін лакомка дайындаймыз. Ең алдымен жылы сармайымызға жұмыртқамыз салып, жақсылап араластырып, үстіне секеріміз салып, тағы да араластырып, тұз салып, және де сүт құйып, жақсылап араластырып, аштығымыз салып, тағы да араластырып, ұнымызды салып, енді жұмсақ қамыр егеміз. Қамырымыздың бетін жауып, көтерілгенше қоямыз. Енді кремін дайындаймыз. Ол үшін сүтімізді ысытып, енді жұмыртқамыздың сарыуызына кукурузный крахмал салып, үстіне сүтімізден құйып, жақсылап араластырып, сүтімізге салып, секер салып, араластырып, сармайымыз салып, енді тағы да араластырып, қоюланғанша дайындаймыз. Осылай қоюлану керек. Кремімізді енді суытып қоямыз. Енді дайын болған тестімізді алып, көтерілген бірнеше бөлшектерге бөліп, видеодағыдай оқтаумен жайып, осылай бүгіп қоямыз да бетін жауып, көтерілгенше қоямыз. Енді көтерілгеннен кейін протеинімізге керісінше саламыз. Енді бетіне жұмыртқаның сарыуызын жағып, қызып тұрған пеште қызарғанша пісіреміз. Әбден суығаннан кейін кремін жағамыз ортасына, содан кейін арахисімізге аунатып аламыз.